Павлодарда ұлттық қауіпсіздік комитетінің жалған қызметкері ұсталды. Құқық қорғаушылар жас жігіттің көлігін тоқтатқан кезде оның ұлттық қауіпсіздік комитетінің Алматы департаментінің қызметкері деген жалған құжатты иеленгенін әшкерледі. Тәртіп сақшысы сол жерде Павлодардағы ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің өкілдерін шақырған. Олар тексере келе полицейдің күдігін растап беріпті. В настоящее время по данному факту проводится. Қазір бұл факты бойынша тексеру жүріп жатыр. Толық тексеру аяқталған соң, оны бұл жалған құжатты қандай мақсатпен ұстап жүргенін белгілі болады. Оған қазір Қазақстан Республикалық қылмыстық кодексінің 325-ші бабы бойынша жаза қарастырылып отыр. Соған сәйкес ол 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.